Түркістан облысында қысқы спортпен кәсіби айналысуға мүмкіндік жасалды. Облыс орталығында Қазақстан Республикасының Конституциясы күні қарсаңында заманауи мұз сарайы пайдалануға берілді. Нысанның ашылуына Түркістан облысы әкімі Дархан Сатыбалды қатысып, спорт жанашырларын құттықтады. Түркістандықтар осы қысқы спорт түрлерін жақсы меңгеріп, алдағы өтетін республикалық және халықаралық жарыстарда жоғары нәтижелерге қол жеткізеді деген үміттемін. Жаңа спорт кешені баршамызға құтты болсын. Осы спорт кешенінен мықты спортшылар шығып, қасиетті Түркістанды барша әлемге таныта берсін, деді Дархан Сатыбалды. Шараға сондай Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері 2014 жылы Сочиде өткен қысқа олимпиада ойындарының қола жүлдегері Денис Теннің анасы Оксана Тен қатысып, түркістандықтарға жылы лебіздерін арнады. Мұз сарайының ашылу рәсімінде Астана, Алматы және Шымкент қалаларынан келген мәнерлеп сырғанау спорты шеберлерінің көрсетілімі көпшілік назарына ұсынылды. Шайбалы хоккейден Қызылорда қаласының Қайсар және Шымкенттің Тұран жасөспірімдер командаларының арасында жолдастық кездесу өтті. Ал мұз сарайының директорының міндетін атқарушы Данияр Исабаев кешенде қандай спорт түрлерімен шұғылдануға болатынын айтты. Бір мезетте былайша айтқан кезде так 100 адам мұз айдынына шығып жаңағындай сырғанауды коньки тебуді үйренуге болады. Алдағы уақытта бұл мекемеде бұл қысқы спорт түрлері бойынша спорт клубы аталады, Түркістан спорт клубы. Сондықтан бұл жерде біз жаңағындай спорт кәсіби түрде шорт трек спортын, хоккей спортын және мәнерлеп сырғанау спортын дамытамыз және де одан бөлек бұқаралық спортты дамытамыз. Ол жалпы жаппай коньки тебу катокта сырғанау былайша айтқан кезде. Айта кетейік, 1200 орындық мұз сарайы 2 гектар аумақта орналасқан. Мұз сарайында қысқы спортты дамытуға барлық жағдай жасалған. Екі қабатты спорт нысанында шорт трек, мәнерлеп сырғанау және хоккей секілді спорт түрлерін дамыту көзделген. Керекті құрал жабдықтар арнайы Италия, Канада, Финляндия елдерінен тапсырыспен алынған. Күнту Арынбек, Асхат Мырзахметов, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.